Келіспеушілік ол қалыпты болмыс. Адамдар әртүрлі жағдайда дүниеге келіп, әртүрлі мәдениет әсерімен өседі. Ал мәдениеттер болса, мүлдем бір-біріне сәйкес келмейді. Қарама-қарсы тәсілдермен тәрбиеленген және генетикалық тұрғыдан да өзгеше болып келеді. Бір сөзбен айтар болсақ, біз әртүрлі заттарды қалаймыз және қалағанымызға жету жолымыз да әртүрлі. Сондықтан да келіспеушіліктің болары сөзсіз және ол біздің өміріміздің ажырамас бір бөлігі болып келеді. Кей сәтте бізге одан аулақ болған дұрыс, олар біздің өмірімізге қатерін тигізердей көрінеді. Жақсы көңіл күйіміз үшін басымызды құмға тығып жасырынамыз, ал түсініспеушіліктер болса жинала береді. Бірақ та қаламаған қақтығыс арқасында дамуға деген үлкен мүмкіндік бар. Кез келген қиындықтардай қақтығыс та сізді күштірі ете алады, немесе әлсізірек. Барлығы сіздің іс-әрекетіңізге байланысты. Бірақ та бәрібір егер екі адам болса, келіспеушілік те сөзсіз болады, және ол әрдайым екі жолдың біреуіне алып келеді. Қарым-қатынас құртылуына немесе екі жақ бірдей дамып, өзін-өзі тануына және қарым-қатынастың одан ары жақсаруына. Бұл бейнебаянның мақсаты болса, сіздің дұрыс бағытта қадам басуыңыз. Алайда, қандайда бір қадам жасар алдында келіспеушіліктің мағынасын түсіну қажет. Оңай мысал келтірейік, ыдыс-аяқ жуу. Осы келіспеушілікті қарасақ, бүкіл өміріміз қасымыздан қалмай келеді. Жас кезімізде және балалық шағымызда барлығымызды ыдыс-аяқ жууға мәжбүрлейтін еді. Ол кезде бұл іс басқалар арасында ең ұнамсызы болатын. Кейінірек сәл уақыт өте жатақханаға тап болдық. Ол жерде менің көршілестерім барынша ыдыс-аяқ жуудан қашып, ас бөлмемізді салаң лас қалдырып кететін. Сол себепті мен қол босаған шақта олардың ыдыс-аяғын қоса жуатынмын, және оларға қатты көңілім толмаушы еді. Әрі қарай жылжитын болсақ, көп адамдарда шаңырақ көтергеннен кейін де осы мәселе дау тудырады. Қай жағдайда әйел немесе ері ыдыс-аяқ жууы қажет? Осы қарапайым сұрақ кесірінен отбасылар ажырасып та жатады. Және соңғысы, оқиғалар тізбегі жабылады. Біз өз балаларымызбен келіспеушілікке тап боламыз. Оларды ыдыс-аяқ жууға мәжбүрлеп, олар болса мұны мүлдем қаламай. Бірақ та, жұмыс мүлдем ыдыс-аяқ жууда болмаса ше, келіспеушіліктің мәні мүлдем басқада болса ше. Жас кезімізде бұл сұрақ біздің еркіншілігімізде. Біз бірінші рет өзіміздің ерік-жігерімізді көрсетіп, ата-анамыздың біздің қалауымызды түсінгенін қалаймыз. Жатақханада бұл сыйластық сұрағы. Мен өз көршілестерімнің менің рухани қалпымды түсінгенін қаладым. Отбасыда бұл өзара қолдау сұрағы. Әрқайсысы оның істеген ісі мен талпынысын бағалағанын қалайды. Және соңында айтсақ, жас бала сұрағында ол жақсы ата-ана болу, баланы жауапкершілікке үйрету, мұқият әрі мықты болу үйрету мақсатымен жасаймыз. Басқа сөзбен айтар болсақ, ең қарапайым келіспеушілік артында үлкен мағына жасырынуда. Сыйластыққа талпыныс, бағалы болу мақсаты, назар аударғандығын қалау және ең соңында махаббат жетіспеушілігі. Келіспеушілік мағынасын білгеннен кейін өз қимылымызды бастайық. Бірінші қадам уақыт пен жерін біл. Мен қай кезде келіспеушілікке тап боламын деген сәтте, әп-сәттен келесі заңдылықтарды байқадым. Ұрыс келіспеушіліктер өкпелеу ең ыңғайсыз жерлерде пайда болады. Кешкі ас кезінде ас үйінде, ұйықтар алды, демалыс уақытында және жалпы барлығы оларға маңызды сұрақ қойып мазалағанын қаламайтын сәттерде. Басқа сөзбен айтсақ, егер дайындықсыз эмоцияға беріліп, маңызды сұрақтарды көтерсек, онда тез арада бәрі қате жолмен кетеді. Сондықтан да үзіліс жасап алу қажет. Ол не үшін қажет? Бұл істің мәні мынада. Ұрыс кезінде біздің организміміз басқа адамды қауіп ретінде көреді. Бұлай айтқанда, ұр немесе қаш деген реакция қосылады. Біздің тұла бойымыз біздің ұрыстағы қарсыласымызбен ормандағы қасқыр арасында еш айырмашылық көрмейді. Бүйрек үсті бездері адреналин, норадреналин және кортизол бөліп бастайды. Көздің қарасы үлкейіп, ежелгі инстинкттарымыз қосылады. Ал олар болса шешімнің дұрыс қабылдауға кері әсерін тигізеді. Алайда жай ғана бірнеше рет терең демалсақ, келе жатқан дауыл басыла бастайды. Тұла бойымыз біздің шын қауіпті сәтте босаңсы, терең демалмайтынымызды түсініп, келесі жолмен жұмыс жасайды. Басылып, адамдық ойымыз ашыла бастайды. Үзіліс арасы көп болған сайын әсері де жақсарады, және стратегия құруға уақыт көбейеді. Стратегия қажет, және бұл екінші қадам. Келіспеушіліктердің көбісі еш ойлаусыз, плансыз басталады. Қалай? Ойлаусыз пайда болады. Өздігінен, күтпеген жерден, ішіміздегі аттай алмас ашуымыз әсерінен. Бұндай келіспеушіліктерде негізінде ешқандай мағына жоқ. Ең жақсы болған сәтте оның қатысушылары ішіндегі ашуларын шығара алады. Ал жақсы қақтығыс әрдайым ойланылып, бір нақты қойылған мақсатпен басталады. Мысалға, міне жақсы мақсат. Түсіністікке жетіп, екі жақ бірдей қанағат ететін келісімге келу. Және стратегия осындай болады.
Біріншіден, адамның іс-қимылын және адамның өзін бөліп алыңыз. Қарсыластарыңызды құлттап, оның ішкі өзегіне, оның ішкі жан дүниесіне қарай отыра сөйлеңіз. Сыртқы істерін байқамай. Екіншіден, түсінгеніңіз жөн. Сіз бәлкім қателесіп отырсыз. Одан ары, сіз қате айтудасыз. Себебі біз әлемді объективті көре алмаймыз. Әр адамда заттарға деген өз көзқарасы бар, және ол көзқарас сіздікінен кем емес. Үшінші, өз ойыңызды құрастыру қажет. Және бұл жерде маңыздысы өз сезімдеріңізден шоғырланып, барынша сөзде анықтық беруге тырысу керек. Айыптап, сен маған ешқашан көмектеспейсің дегенді, мен сенен бүгін ыдыс-аяқ жууда көмегіңді күтіп едім, бірақ ол көмек келмеді, және бұл мені өте қатты күйзелтті дегенге ауыстырған дұрысырақ. Басқалардың ісінен мәнді өзіңіз ойлап тауып бермеңіз. Сұхбаттасушыңызға өз қателігін өзі табуға мүмкіндік беріңіз. Және соңғысы, төртінші қадам. Пікірталасыңызды белгілі бір заңдармен өткізген жөн. Ең дұрысы, ол заңдарды сіздің сұхбаттасушыңыз да білсе. Барынша қазіргі шаққа нысан аударып, өткен шаққа азырақ қайтып, болар шақты армандамауға тырысыңыз. Ешқашан дауыс көтермеңіз және агрессия білдіртпеңіз. Ол тек жауапты агрессияны шақырады. Сен түсінбейсің дегеннің орнына бізде түсініспеушілік деңіз. Кінәліні іздеудің орнына сұрақтың шешімімен айналысыңыз. Және де әрине, сұхбаттасушыңызға сізбен келіспеуге барынша аз себеп беріңіз. Мінсіз ұрыс, келіспеушілік болмайтынын айту маңызды. Барлығына тең бірдей келетін ортасын іздеу, ол әрдайым пайдасыз іс. Кейбір адамдарға белгілі бір деңгейде тәрбие, логикалық ойлау немесе ақылы жетпейді. Кейбіреулер өзінің сенімсіздігінен, өз тарапынан немесе қарсы тараптан жасалған кез келген қателіктерді әлсіздік ретінде көреді. Ондай адамдармен жұмыс атқару өте қиын, бірақ та ешқашан өзіңізді қарсыласыңызға қарағанда ақылдырақ немесе объективтірек деп ойлауға жол бермеңіз. Себебі ол көбінесе олай емес. Егер сізге бір адам қиын сұхбаттасушы ретінде көрінсе, сіз де ол адамға қиын сұхбаттасушы екеніңізді түсініңіз. Бұл басты түсінік сізді келіспеушілікте жеңімпаз етпейді, бірақ сөзсіз адамды қарым-қатынасқа жақындатады. Чести и удачи!